Шымкенттегі антикор орталығында ашық есік күні өтті. Бұған дейін елімізде енгізілген карантиндік шектеулерге байланысты орталық өз жұмысын онлайн форматта ұйымдастырып келген болатын. Бүгіннен бастап сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті жаңартылған форматта офлайн жұмыс режиміне көшті. Орталық жұмысымен танысуға алғашқылардың бірі болып, жас мемлекеттік қызметшілер мен қоғам белсенділері келді. Антикор орталығы мемлекеттік органдардың азаматтарға ашықтығын, қол жетімділігін арттыруға бағытталған. Мақсаты сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету, азаматтардың мемлекеттік билікке деген сенімін арттыру болып табылады. Бүгінгі ашық есік күніне келген жас мемлекеттік қызметшілер жемқорлық дертін болдырмас үшін тұтас қоғам болып жұмылу керектігін түсінді. Әрбір жас қызметкерге осы антикордың жұмысы бізге өте қызық. Неге? Себебі бұрынғы таңда қылмысты болғаннан кейін атқарылатын жұмыстар болса, бүгінгі таңда қылмысқа дейін атқарылатын жұмыстар. Яғни қызметкер, мемлекеттік қызметкер қандай болу керек, ол қандай жолдармен жүру керек, қандай шешімдер қабылдау керек секілді осындай көптеген сабақтар айтты, көптеген жолдар түсіндірді. Міне бізге қызық, және осы антикорға қалай жұмысқа кіру болады, оның құжаттар тапсыру реті туралы көптеген мағлұматтар берді. Біз көптеген ақпараттар алдық. Айтып өткендей, бұл орталық азаматтарға құқықтық көмек пен кеңес беруде ашық қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Фронт-офиске сыбайлас жемқорлық көріністеріне тап болған кез келген азамат жүгіне алады. Жыл басынан бері департаментке жеке және заңды тұлғалардан 405 өтініш түссе, бүгінгі күні барлығы 24 жеке қабылдау ұйымдастырылған екен. Азаматтар келіп, өздерінің өтініштерін қабылдайды, кеңес алады, өтініштерді қалдырмас бұрын. Сол үшін бізде бұл жақта кеңсе қызметкерін бөліп отыр, процессуалды офицерді бөліп отыр, және де ресепшінде қай маманға қандай мәселе бойынша жүгінуге болады, сол бойынша кеңес беріп отыратын болады. Онлайн түрде де қалдыруға бола ма? Онлайн түрде де болады, иә. Қазір білесіз, ЕГОВ арқылы да қалдыруға болады сонымен өтініштерді. Сонымен қатар осы агенттіктің жанында тәулік бойы жұмыс жасайтын 14-24 қол орталығы бар. Сол жерге хабарласып, өзінің өтінішін қалдырса, біздің мамандар жедел түрде әрекет ететін болады. Тамырын тереңге жайған жемқорлық мәселесі экономика мен қоғамның әртүрлі салаларында бой көрсетіп келеді. Осы жағдайлардың алдын алу туралы қатысушылар ортаға ойларын салып, пікір білдірді. Салтанат Рүстембек, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.